Міне, әйтеуір, егіз лебізде жанталас, бәрі бір бір звезда, әйтеуір, өздерінше болып жүреді, әйтеуір. Білмеймін, не қарқ жатқан мынау, не істеп тұр мынау? Мынау бірдеңе айтып жатыр ғой. Мыналар киімдерін дайындап. Мына қандай көйлек тігіп қойған? Тоба, осындай көйлек деп, не көйлек мынау? Атап шын. Мынау не істеп жатыр? Ай, мынау Жанболатпен кім ба, Қажет пе? Бірдеңе айтып жатыр ғой. Қажет адам одан да сөзін жаттаса қайтеді, әркімге бір әрдеңені айта бермей. Таң қаламын осыларға ше. Мынау жастар, әйтеуір, топырлап келіп, топырлап кетеді. Телевизорге шыққандарына мәз, әйтеуір. Енді, иә, бірдеңе қарқ қылып жатқандай қылып. Ана жақтағылар мені жамандап жатқан жоқ па екен, ей, осы? Жеңше! Ай, не?